Жол көлігі оқиғалар кезінде жедел медициналық көмекті ұйымдастыру, жарақаттану және ортопедия саласының мүмкіндігін арттыру мен емдеуде инновациялық технологиялар қолдану. Қызылжарда бас қосқан Қазақстан, Ресей, Германия, Польша, Өзбекстан мен Қырғыз Республикасы дәрігерлері әңгімесінің арқауы осы тақырып болды. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымы келтірген болжамға сәйкес, 2020 жылы жол көлігі оқиғасы салдарынан болатын аурулар басқа сырқаттармен салыстырғанда 3-ші сатыға көтерілетін көрінеді. Ол жүрек қан тамырлары ауруы мен ауыр депрессиядан кейінгі орынды еншілейді, дейді ғалымдар. Сондықтан жарақаттану мен ортопедияны емдеу басымдыққа ие сала болуы тиіс. Олардың пайымынша, бұған қоса жолдағы қайғылы оқиғалар адам денсаулығына зиян келтіріп қана қоймай, ел экономикасына да елеулі шығын келтіреді. Сондықтан бұл орайда өзара тәжірибе алмасуды жиілете түсу керек. Жиында дәрігерлерге импланттар мен емдеуге арналған жаңа қондырғылар таныстырылды. Ғылыми практика, нанотехнологияның бәрі дүние жүзінде дамып атқанда бізде қалыспауымыз керек. Өз мемлекетімізде жер-жерден жиналған травматологтар, ортопедтер, балалар ортопедтері келіп атыр. Солардың бәрі бүгін мінекей жаңағы ғылымның дамыған алдыңғы технологияларын көріп, үйреніп, осы жерден өз жерлерімізде қолдануға мүмкіндіктер бар. Конференция очень важна. Мамандар өздерінің тәжірибелерін жаңа технологияларын әкеліп жатыр. Бір-бірімен пікір алмасып, үйренерлері мол. Бізді қазақстандық дәрігерлердің жетістіктерін көрдік, үйреніп жатырмыз. Сондықтан тек бас қосу ғана емес, травматология саласындағы теңдесі жоқ конференция деп есептеймін.